Армысыздар, құрметті Тәлім ТВ арнасының көрермендері, эфирде маңызды мәселе, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз өте өзекті, денсаулығымызға қатысты. Әрине, көзілдірік тағу зиян ба? Неге бұл тақырып? Себебі көз көру қабілетін нашарлап, көзіміз ауыра бастаған кезде бірден көзілдірік тағуға асығамыз, ал негізінде кейбір мамандарымыз айтады, бұл көзілдірік тағу зиян деп жатады, осы қаншалықты рас. Бүгін осы бір тақырыптың төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ендеше бүгінгі студиямыздың қонақтарымен сіздерді бір таныстырып өтейін. Арина Ерденқызы, дәрігер офтальмолог және де Әсел Мырзағалиқызы. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Ересектер мен балалар офтальмологы. Қош келдіңіздер тағы да. Рахмет. Ендеше осы көзілдірік тағу зиян ба деген мәселе келмес бұрын, ең алдымен жалпы көз көру қабілеті неден нашарлайды? Осыны тоқталайықшы. Көз көру өткірлігі, ол тек қана бір ғана себептен деп айта алмаймыз, өйткені оның бірнеше себептері бар. Мысалы, оның жұмыс орнына адамның, және де тұрмыс тіршілігіне, тамақтануына, спортпен шұғылдана ма, шұғылданбай ма, әртүрлі себептері, және де қазіргі заманда гаджетті көп қолдануына, қолданбауына соған байланысты болып келеді. Тек қана бір себебі деп айта алмаймыз. Оның жалпылама қосымша, және де ол көз аурулары 87% ол тұқым қуалау арқылы пайда болады, көз өткірлігін нашарлау. Сондықтан тек қана бір себебі бар деп айта алмаймыз. Дегенмен көрермендерімізге түсінікті болу үшін бір айтып өтейікші. Телефонға көп қарау, күндіз түні. Ол компьютер де бар. Компьютер, иә. Планшет, қазіргі балалар. Теледидар да көп қарау. Теледидар, иә. Олар да бар. Және газет журнал оқу, кітап оқу деген сияқтылар да әсерде ма? Жоқ, енді ол газет журнал болғанда оның да уақытымен оқыса әсері болмайды. Мысалы, қай кездерде қалай оқу керек деген сияқты? Свет. Дұрыс светпен оқу керек, иә. Қараңғы тамда оқысаң, конечно, әсер етеді. Одан қала берсем, уақыт. Қараңғы тамда 4-5 сағат кітаптың ішіне кіріп кетсең, әсері тиеді, иә. Дневной свет деп айтады ғой, сол дневной светпен бір сағат оқып, демалып, үзіліс жасап, оқып сөйтіп тұрсаңыз. Максимум сонда 1 сағат па негізі? Кітап оқу уақыты? Жоқ, әрбір 20 минут сайын, 2-3 сағатқа дейін, әрбір 20 минут сайын үзіліс жасап тұрса, онда ешқандай зияны болмайды. Әр, например, смартфон дейміз, шында көгілдір экранда немесе телефонда отырсақ, тоже бізде 20 минут сайын үзіліс жасап тұрсақ, онда ешқандай зиянды болмайды. Және де жарықтың түсуі деп айтсыз, жаңағы жарықтың түсуі де өте маңызды. Ол өте жарық, немесе осы шам бөлмедегідей жарық болмау керек, және тым қараңғы болмау керек. Орта есеппен жаңағы свет дейміз, күндізгі свет. Күндізгі свет ол кітап оқуға, жұмыс жасауға сол идеальны дейді. Ең қолайлы, қолайлы, ең жақсы. Зиян тигізбейді көзге, көз өткірлігіне, нашарлауына. Сондықтан әр жерде бір үзіліс жасап тұру керек, әр нормасын сақтау керек. Әрбір жерде. Енді анау кейде кітап оқыған кезде бөлмеде бір күндіз тіршілікпен, күйбең тіршілікпен, жұмыспен жүріп босамаймыз да, кешкісін бір қолымыз тиген уақытта басымыз жастыққа тие кетсе, кітап оқитын кісілер болады. Енді айналасындағы адамдарға кедергі келтірмейін деп, жаңағы бөлмені қараңғылап, тек кітапқа ғана бір жарық қойып қояды бағыттап. Оның жарықтың түсуіне де байланысты, қай жақтан түседі, сол жақтан түсу керек. Норма бойынша, иә. Кәдімгі қарапайым телефонның жарығына дейікші, фонарикін. Қарапайым телефонның. Жоқ, ол спазм аккомодации дегенге келеді. Ұлшық еттің спазмын алып келеді. Егер бір сағаттан асып, 2 сағат балалар бар, сағат таңертең 8-ден, кешкі 8-ге дейін тек қана телефон арқылы телефон қолдарын үспей. Ол бірден бір көздің өткірлігінің нашарлауын алып келеді. Өйткені бұлшық ет жұмыс істемейді, бір ғана нүктеге қарайды, сондықтан ол көздің қан айналымын нашарлайды, сондықтан көздің жыпылықтауы да төмендейді. Өйткені бір информацияны жоғалта алмас үшін көзіміз жыпылықтамаймыз. Сондықтан оны
спазмына келеді, қорқауына. Жақсы, енді Әсел ханым, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, жұмыс орны дедіңіз, тіпті спортпен айналса ма, айналыспай ма, тіпті жейтін тамағына дейін әсер етеді. Енді осы орайда жейтін тамағымыз бізге күнделікті. Енді қалай әсер етуі мүмкін көзімізге тікелей? Балық, омега. Балансированный болу керек негізі. Қандай тағамдар бұл көздің көруін нашарлатады? Барлық... Болмаса, қайсысы жақсартады? Наоборот, көздің өткірлігінің сақтап тұруына, әрбір тағамның, например, балансы болу керек. Ол дегеніміз ақуыз, бұл жынағы ақуыздар, дәрумендер өзі бір-бір балансында болу керек. Тек қана ақуызды қолдана бетек, ақуыздар дегеніміз белок. Оның пайдасы болмайды. Оған қоса жынағы тағы өсімдіктерді және де тұрс айтып тұр. Балық, тағы да осы ет. Көздің өткірлігінің төмендемеген әсер етеді. Ол А витамины, С витамины, Д витамины, Е, А, омега және осы витаминдердің қосылуы көздің өткірлігінің нашарламауына келеді. Жемістер. Қаны жемістер? Кез келген бар? Иә, барлығы. Барлық жеміс-жидектер тек қана бұл... Қазіргі балалар картошкадан басқа ешқандай жемейді ғой. Морковка дейді алып тастайды. Сәбізді алып тастайды, пияз дейді алып тастайды. Ішінен картопты ғана жесе болды. Басқасын бәрін алып тастайды. Теріп-теріп. Да, оның ешқандай пайдасы жоқ. Өйткені ол тек қана крахмал іші болды. Тек қана тәтті. Крахмал тәтті айналады, ол дегеніміз организм ешқандай несі жоқ, пайдасы жоқ. Алма яблочный сок шырыны дейді, оның ішінде құрқант. Сосын алманың өзін жеу керек. Қазірге алма жемейді, шырын ішкісі келеді. Оның іші қант қана қосылған. Енді сіз өзіңіз мысалы, дәл осы салада, дәл осы мамандықпен жұмыс жасап жүргеніңізге қанша жыл болды? Қанша уақыт болды? 6 жыл. 6 жыл, ай. Енді осы бір уақыт аралығында байқағаныңыздай, кімдер көп келеді сізге? Жас буындар ма, әлде орта буын? Жоқ, үйтіп үші қазір бөле алмаймыз, үйткені кішкентай балалар азаның кешкетін телевизордан, смартфондардан мультик қарайды. Жастар маман бойынша қазір компьютер, компьютеризация. Бүкіл жұмыс қазір компьютерді, бүкіл жұмыс смартфонда. Сосын қазір жастарда, балаларда, қарияларда деп айталмаймыз. Үйткені қазір қариялардың бәрін қолдарында смартфон, WhatsApp-тан көреді видео, телевизор. Сосын қазір бәрінде лабиді бөле алмаймыз, мына балаларда көріп. Бірақ салыстырмалы түрде айтып кетсем, осы екі жыл бойы көз ауруларымен ауруларына шағымданатын оқушылар арасында 40%-ға көбейді. Демек, жасөспірімдер арасында өте көп болды? Көбейді, өйткені осы онлайн болды, пандемия болды, қашықтықтан оқу болды, соның әсері деп ойлаймын. Әсері, өйткені 40% дегеніміз ол өте жоғары көрсеткіш. Бәрібір бұрынғының адамдарының көзі жақсырақ болып тұр дейсіз бе? Өйткені олар таза ауада болды, алысқа жақынға қарайды, жаңағы серуендейді деген сияқты. Сол өте көзге бұлшықетін жұмыс істеуіне көп әсерін тигізеді. Мен енді осы бір кеңседе отырып жұмыс істейміз ғой, енді өз басым мысалы кеңседе отырам, азынан кешке дейін компьютерге үңіліп көзімізді содан алмай отырамыз. Кейде біздің де көру қабілетіміз шынында бір нашарлық біткен сезіп жатамын өзім. Бір алысқа қарасаң, кейде көретін жазуларыңды дұрыс оқи алмай, көз алдыңда бұлдырап кетіп жатады. Енді арасында жаңа үзіліс жасап тұру керек деп, тіпті кітап оқыған кезде де, монитор қараған кезде бір 20 минутта үзіліс жасау керек. Үзіліс жасаған кезде әрбір 20 минут сайын, 20 секунд, 20 минут сайын, 20 минут сайын, бір 5 минут сайын, 30 секундтың өзі, хатты 1 минут болса да бір кішкене үзіліс жасаған. Енді қараңызшы, осы жерде бір қызық. Біздің кейбір көрермендеріміз үзіліс дегенде бір дұрыс түсінбеткен шығар, тіпті мен өзім бұрынның соңында ойлайтынмын, үзіліс дегенде, мысалы кітап оқып отырасың ғой, үзіліс деген кезде қой бір кішкене бір 5 минут кино көріп алайын деп бір үзіліс жасайсың да. Ал негізінде ондай емес екен. Көзге қандай жаттығулар жасау керек, не істеу керек? Орныңыздан тұрып, кеңсе
сізді мысалға келтірсек, сіз 20 минут сайын орныңыздан тұрып, басыңызды, басыңыздан бастап, өйткені бас мені қан тамырлары осы көзді қамтамасыз етеді, жүйке жүйесін қамтамасыз, есту қабілетін, судан байланысты. Және бір сағат, екі сағат гаджеттің арасында, гаджеттің қарма-қарсы отырып, постоянно отырсаңыз, онда көзіңіз, бұлшық еттеріңіз сіресіп қалады. Сонымен қатар көздің бұлшық еттері де. Сол үшін кішкене тұрып, алысқа қарап, терезені ашып, кішкене проветривание жасап, сосын алысқа жақынға қарап, көздің бұлшық етін босаңсыту үшін. Жақсы, қазір осы жаттығуға қазір келеміз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, сізді тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Оң көзіме суықтаған еді. Бұл не боласы, қандай ем қабылда боласы, дайын деген ғой. Жақсы, түсінікті, рахмет. Енді көзге де суық тиеме жалпы? Иә, ол конъюнктивит деген болады. Конъюнктивит деген заболевание. Қалай ол суық тиеу мүмкін? Енді көздің үнемі көшеде ашық жүреді. Жоқ, суық тигенде ол енді орысша айта келгенде на фоне сниженного иммунитета дейді ғой. Сол кезде на фоне сниженного иммунитета вирусная инфекция. Даже как день ОРВИ бы бауырамыз ғой, тура сол сияқты көзде де конъюнктивит деген бол. Енді мысалы қараңызшы, тамағымыз ауырмау үшін, кейде жала жүру үшін, енді мойнымызға жаңаға шарф ораймыз, басымызға бас киім киеміз деген сияқты. Енді кейбір кісілер болуы мүмкін, көзімді бір суықтан сақтаймын деп көзілдірік тағып алатын. Дегенмен қалай көзімізді суықтан сақтаймыз? Көздің ең бірінші ерекшелігі, ол көздің шын тәрізді қабықшасы, роговица деп атаймыз, сол өте тек қана нерв жүйке жүйесінен ғана тұрады. Оның қан тамыры жоқ. Ол организмде бүкіл мүшеміз, 12 мүшеміз дейміз, оның бәрі қан тамыры болса, тек қана роговица, ол қан тамырына жоқ, қан тамыры жоқ, ағза болып келеді. Сондықтан ол суықтамайды, және де сақтаушы, қорғанышы болып келеді, және көз өткірлігін ішкі жүйке жүйесіне әкелуші орган болып саналады. Сондықтан біз ашып жүреміз, светке де қараймыз, және де шырышты қабықшасы, көздің шырышты қабықшасы қорғайды суықтаудан. Суықтан қорғайды. Сондықтан біз ашып жұмып жүре аламыз. Жақсы, енді көрерменімізге қандай кеңес бересіз? Көздің суықтауы дегеніміз, жаңа Арина айтып кеткендей, көздің суықтауы көздің уқалайды кір қолымен. Сондықтан механический путем, көздің іріңдейді, бұлшықтанады, жаңағы жасаурайды. Соны халықта көзім суық дейді. Ол дегеніміз инфекцияны занесли. Просто соны айтамыз, конъюнктивит деп атаймыз. Көбінесе кездесетіні көздің жедел көмек ретінде оны тек қана шаймен жуып жатады, немесе сүтпен жуып жатады. Ондай ешқандай керек емес. Ең бірінші сізге бұтты кезекті жедел офтальмологқа көріну керек. Ең бірінші қандай конъюнктивиттің бірнеше түрі болады. Яғни сіздер сияқты мамандарға келіп арнайы тексерісі өту керек. Оның неше түрлісі болады. Конъюнктивит болады, аллергиялық түрі ма, бактериялық, вирустық, эденовирусны деген. Ол әр түрі, әр бір түрінің емі әр түрлі. Сондықтан офтальмологқа жүгінгеніңіз дұрыс. Жастар арасында осы бір аурудың түрі көп дедік қой. Баяғылардың көзі бәрібірде көз бұлшық етін көру қабілеті жақсырақ деп жатырмыз да. Мысалы, байқасаңыздар, қазіргі күнде ортамызды енді 70-тен асқан, 80-ге, 90-ға жақындаған кейбір қарт кісілерге қарасаңыздар, көздері әлі де анық көреді. Жаңа кітапты да оқиылады, басқасына да қарап, көздеріне бір шағым жасамайды. Ол керісінше бір олардың қасында немерелерінің көзі ауырып жүреді да, көзілдірік тағып. Енді осы орайда бір менің естіген кеңесім бар. Мына бір ауылда мал бағатын бір кісі айтты да, алысқа, ұзаққа көп қарау көздің өткірлігін күшейтеді. Көз өткірлігін қазіргі заманда біз үйде төрт қабыр, осы пандемия басталғалы бері, төрт қабырға алысқа қарауға
уже бимделмей бастадық. Және де жұмысымызда таңертең келеміз жұмысқа, кешке шығамыз жұмыстан. Сол ғана бұл көз бұлшықеттері алысқа жұмыс істемейді. Ара қашықтық аз ғана ғой бізде. Да, қашықтық аз, және де бұлшықеттің жаңағы көздің бұлшықеті ары қарай аккомодациясын 100% орындамайды. Жақсы, енді қазір осыған келеміз. Бізге тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар. Арина ханым тікелей сізге қойғысы келіп отыр екен. Рұқсат болса қосайық. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Саламатсыз. Бізге біздің сұрағымыз, менің әкемнің көзі глазное давление болып көрмей қалды. Иә. Соған не істеу керек? Қандай ем болады? Операция бола ма? Сол сұрақ. Жасы нешеде? Жасы нешеде әкеңіздің? Оқсын жасы 73-те. 73-те. Оны глаукома, көздің давлениесін көтерілгені глаукома деген заболевание. Ол енді стадиясын қарау керек, оны давлениесі қазір қанша болып жатқан қарау керек, қандай тамшы көзінек тамызып жатқан. Операция болғанда оны да бұлай эфирдан история болезнесін білмей қазір айта салу, операция жасытас, көзіңіз көріп кетеді деп айта алмаймыз. Ол үшін приемға келіп, көзді қарап, давлениені қарап, томограмма глаза деген болады. Сол томограмма глазаны снимать етіп, қаншалықты экскавация диска деген болады. Көздің давлениесі көтерген сайын нервқа ол давит. Соответственно, она получается страдает зрительный нерв. Содан ол экскавация дегеніміз, зрительный нерв глубже становится. Соны көру керек, насколько это все глубоко, соған қарай уже айтуға болады, операция жасауға бола ма, тамшы ауыстыру керек па, тамшыларды көмектесіп беру мүмкін. Жақсы, енді түсінікті. Тағы да бір келесі хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайық, эфирдесіз. Саламатсыз ба? Менің көзімде сұпасы глаз пайда болды. Құрғақ көз 3-4 жылдан бері, 2 жыл болып диагнозын білгеніме, бірақ ешқандай барас емдей алмады. Массаж да жасадым, массаж векке де бардым, капляп неше түрлі тамыздым. Одан қоса менің көзімде минус 1 очки таппайын, көзім жақсы көреді. Оны ауыр аяқ кезде раковица ма, жаңағы сетчатка ма операция жасаған. Разрыв. Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз қабылданды. Мен жауап берейін. Көздің құрғақшылығы дейміз. Ең бірінші сізге көзілдірік кию керек, өйткені әрбір жаңағы минус, ол көз өткірлігі нашарлайды. Және көз өткірлігі нашар адамдарда көбінесе прищуривание дейміз, көзін қысып, постоянно қысып жүреді. Ол дегеніміз көзге нагрузка. Көздің бұлшықеттеріне жаңағы көздің жасын нететін шырышты қабағын бұлшықетін тырыстырып тұрады да, ылғалданбайды. Көз ылғалданбайды. Сонда бірінші емі сол. Екінші, сізге жаңа массаж век жасады да, алғалдандыратын тамшылар жасады. Оған қосымша еще гимнастика жасап тұру. Көзімізді жаңа шырышты қабықшасын слизь выделять етіп тұру үшін постоянно гимнастика жасап тұру керек көзге. Және жаңағы профилактика ретінде жаңағы ер күн сәулесінен қорғанып тұру керек. Өйткені күн сәулесі көгілдір ультрафиолет дейміз. Сол да көздің құрғауына жаңағы әсерін тигізеді. Демек көзді кішкене салмақ салып, қысып жүру құрғақтыққа әкеледі. Бұл зиян. Жақсы, енді біз арнайы сіздерге дайындаған сұрағымды қазір өзім қой алмай отырмын, себебі хабарласып жатқан, WhatsApp желісіне мені хат жолдап жатқан көрермендеріміз өте көп. Біздің маңызды мәселе тікелей эфиріміздің де басты мақсаты осы көрермендерімізбен тікелей байланыста болу, олардың жаңағы сұрағына, сауалына жауап беру. Енді бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен. Рұқсат болса қосайық. Мынау қозғалғанда сұрақ қояйын деп едім ғой. Мамамның жасы 70-те еді. Сол кісіге өткенде бір тексерілгенімізде катаракта деп қойды. Енді сол катарактаны ота жасау керек па, міндетті ма, міндетті емес пе? Катарак сол деген дәрі берді тамшы.
Қай жаса еді? 75-те. Жақсы, сұрағыңыз түсінді. Катаракта дегеніміз ота жасау керек обязательно, маңызды түрде, бірақ оны қарау керек визусты. Визусымыз көз өткірлігін 3%-тен уже азайватса, оны отана жасау керек, міндетті түрде жасау керек. Өйткені катаракта ол басында, былай түсініп айтқанда, мармелад сияқты желейный болады. Оны уақыт өте бері ол тастай қатаяды. Ол қатайған сайын ультразвукпен оны пробивать етіп, удалять еткені ол сәл қиындырақ болады. Соответственно, отадан кейін астрата зрение дейін осложнение болуы мүмкін. Например, 100% көрмейді, уже 50%, 40%-ға уже түсе бастайды. Сол үшін көз дәрігері катаракта ота жасаңыз деген кезде дереу барып оны жасату керек. Енді қараңызшы, 75 жаста деді, енді қарт кісі ғой дегенмен. Осы үлкен кісілерге ота жасату қиын емес пе? Пациенттерге де жасалады. Общий наркоз емес, местный наркозбен жасалады. Оның еш несі жоқ. Кардиологқа консультация. Бәрекелді. 90 жастағы ата-апаларымыз келеді. Жақсы, енді бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Қосай, кеш жарық, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Балама ауыр аяқ кезде жолататына түсіп, одан кейін көбірек маған жаңағы снимкалар жасағаннан кейін ба білмедім. Балам туылған кезде плюс 2 боп туылды, 2 көзі де. Плюс 5 бір көзі солай боп туылды. Одан кейін біз учаскелік көз дәрігеріне көрініп тұрамыз. Бірақ сол қалыптан аспайды. Сонда қалып кетеді ме? Әлде жаңа бола ма? Нешеде олыңыздың жас? Балам қазір 12 жаста. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Келесі көрерменімізді қосайық, рұқсат болса. Екінші бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Неғо, менің бетім басым қайта-қайта ауырады ғой, басымнан алды. Иә. Енді оны өзім көрдім, көзімді әлі бері оңға солға бұрған кезде көзім атша қалып ауырады осы реттері. Жақсы. Нешеде жасыңыз? 27-де. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Сіз баланды жауап берсеңіз. Қос көрерменіміздің сұрағына кезектеп жауап берсеңіз. 12 жасар балада. Негізі балалар плюс зрениемен туылады, это нормада. Ол плюс зрение, там 2,5-3 плюс нәрестелер, плюс 3, плюс 2 болып туылады. Ол қалыпты жағдай ғой? Қалыпты жағдайда. Бірақ ол әрбір жағдайға байланысты, физиологиялық жағдайына, немесе травма, немесе жаңағы жүкті кезіндегі ауытқуларға байланысты, немесе сол көз өспей қалады, сол плюс зрение қалып қалады. Сол қалып қалып тұр, оны тек қана 12 жаста ма, 12 жастағы балаға тек очки киіп, очкиді правильно надо подбирать, во-первых. Основное лечение сол. Яғни көзілдіріп қалу бірек қойын, бір сөзбе айтқанда. Стимулировать ету керек зрительный нервті, көз нервісін. Оны очкиді толықтау жана, полная коррекция дейміз. Толық коррекция жасап, очкимен. Очкимен толық коррекция жасап, оны зрительный жана, көз нервісіне қаншалықты свет жақсы түсет, соншалықты көз қалпына келіп өсе бастайды. Сол үшін оны қарау керек. Неліктен 2 жастан 12 жасқа дейін уже динамика болу керек. Өйткені мен пациенттерімде 3 ай сайын динамика болады, например. 5 жасар бала, 5 5 болса, уже 3 айдан кейін уже төмендеп плюс 2, тағы да 3 айдан кейін плюс 1 болып төмендеп жатыр. Ол неге өспей қалды? Рахмет. Енді келесі көрерменім сұрағына. Кісінікі. Біріншіден, көзін давлениесі көтерілген кезде, негізде көзін давлениесі көтерілген кезде ол ауырмайды. Ол ауыру үшін криз беру керек, ол үші 50-60-ға көтеріледі. Нормасында 19 көзін давлениесі, 19-20 болады. Көзін ауыруы, ол көбінесе спазм. Жана біз айттық қой, көбі, да, мүшечный спазм деген болады, спазм аккомодации. Көбісі енді
например, сіз жүресіз, ойлайсыз, что қазір мен қарап жүрім, осы 100% зрение деп ойлайсыз. Бірақ сіз 100% зрение қандай екен білмейсіз. Сол үшін көбінде минус бар, бірақ оны ол білмейді. Ол сол минусмен жүре береді, жүре береді. А минус үлкейген сайын көз напрягается. Солқылдай. Иә, солқылдап, сол. Өйткені ол көрмейді ғой. Ол ана затты, алыстағы затты көру үшін ол начинает напрягаться. Содан ол ауырады, ауырады. И көбісі сол көздің давлениесі. Иә, сол үшін, сол үшін біз айтамыз, иә, көзілдірікті кию керек, кеп көрсету керек. Көз дәрігеріне. Мынау кейде черепной давление деп жатады ғой. Осыдан да ауыруы мүмкін бе? Иә, ол да болуы мүмкін. Ол да болуы мүмкін. Невропатологтармен бірге емделетін ауру. Енді арнайы барып тексерілу керек қой, иә? Көздің давлениесін қалай тексеруге болады? Участкелік. Участковый, өзінің поликлиникаға барады, иә. Оның екі түрі бар. Біреуі помоклаковый дегені бар, контактный и бесконтактный аппаратпен. Жақсы, енді мынау басты тақырыбымызға оралайықшы. Көзілдірік тағу зиян ба дейді. Енді қандай жағдайда таққан дұрыс, қандай жағдайда тағу зиян болады адамға? Қысқаша бір жауап берсеңіздер осыған. Сіз бастаңыз. Негізі көзілдірікті 100% көру үшін, көру өткірлігін жақсарту үшін ғана тағу керек. Ал басқа сән үшін, немесе жаңағы апасының, ағасының көп пациенттері болады, соны тағып алады да, соны жүреді. Олай болмайды. Басқа жағдайда тағу керек. Және де көзілдірікті тек қана көз өткірлігі нашар адамдар емес, көз өткірлігі 100% адамдар тек қана жаңағы ультракүлгін сәулесінен қорғану үшін. Қазір шаңғы басталады, қар, ол тоже өткір, өйткені озон қабаты, біздің жер шарының озон қабаты бұрынғыдай сияқты тип-текс емес, қазір ракеталар апта сайын ұшады, уже не бар, как дыра дейміз ғой, озоновые дыры. Сол сияқты ол ультрафиолет сәулесін өте көп, өте көп зиян тигізеді, көру өткірлігіне. Және де қазір көптен кездесетін көздің инвалидтілігіне әкелетін макула дистрофия дейміз. Көбінесе осы көру өткірлігі нашарлауына, көздің инвалидтілігіне әкелетін осы ультракүлгін сәулесінің әсері болып табылады. Сол үшін жазда, қыс мезгілінде болсын, көзді жаңағы сақтау үшін ультракүлгін сәулесін сондай очки тағу керек. Жақсы, енді қазір осыған қайта ораламыз. Бізге хабарласқан екі бірдей көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкем. Саламатсыз ба? Өзіме бір дұмалақ бұзырық сияқты көздің ішінен шығатты, бір ештеңеге қайтып жоғалып кетеді. Ол не зат екенін білмейміз, күлдіреп көздің ішінде пайда болады даже. Содан кейін жоғалып кетеді, осындай түсінікті. Жақсы, рахмет, сұраңыз қабылданды. Келесі көрерменімізді қоссақ. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Қандай сұрағыңыз бар? Көзім тұмалданып ақ болып тұрасын. Өткенде давлением құлаған көктемде. Көзім көбейді. Жасыңыз нешеде? Жасым 60-та. Жаңағы өзіңіздің давлениеңіз, черепной давление, көз давлениесі деген сияқты бар ма еді? Мен мына инсульттан бастан алған екен, көзге қамырыма тексергендік. Мен өзім көзімді тексеріп көрдім, ашки алайын. Сөйтсем ашки неғмаятыр. Жаңағы түспей жатты да, сіздің давлениеңіз орнықтан шығып, сіздің көзіңіз шашып көріп кетеді дейді. Көзіңіз қазір 80% көріп тұрып тұрады. Мен адамның жүзін көре алмаймын. Жақсы, рахмет, керемет, сұрағыңыз қабылданды. Бір қысқа қайырып жауап берсеңіздер. Бірінші сұраққа мен жауап беріп кетейін. Ол дегеніз жаңағы ет өсіп, көзге пленка сияқты ет өседі. Оны көбінесе жаңағы көздің ең бірінші себебі көздің құрғауы. Ол жаңағы пузырь сияқты деп айтты ғой, жаңағы дөңгелек. Ол көзін уқалаған кезде, инфекция түскен кезде ол кішкене қызарып, өзін білдіре бастайды, ауырсын кішкене. Ал воспаление жаңағы организмдегі иммунитеті
күшейген кезде, ол қайтадан қызарған кетіп, жаңағы домалақ етті тиміз, етті қайтадан төмендейді. Ол сізге бірінші жаңағы окулистке қаралу керек, қаралып, сон қандай стадия дейміз, негізі ол ғылыми тілде айтқанда пингвекула деп атаймыз. Пингвекула жаңа көздегі ет өсу, қызар. Оны көбінесе айтады, көзім қызарады, ет өсет деп. Сол сияқты, сол пингвекула бірінші жергілікті окулистке қаралу керек, ана өздігімен ем жасамау керек. Жақсы, түсінікті, керемет, екінші көрімен өзің сұраған. Кісіде начальный катаракта деп айтады. Бұл көзге ақ түсу ма қалай? Иә, сол көзге, бізде қазақтар көздерге ақ түсу деп айтады, ол катаракта. 80% көрініп тұр дегені астрата зрение. Сонымен оның алдында айттым ғой, ол астрата зрение деген түсу керек, чтоб отаға алу үшін. Қазіргі дінде апада получается начальная катаракта деп айтады. Оған тамшы жас береміз, профилактикасын жасап, ол үшін по месту жительства көз дәрігеріне тоже қаралу керек обязательно. Жақсы, енді бізге WhatsApp желісіне келіп түскен сұрақтар өте көп, солардың үлгіргенше бірнешеуін оқып берейін. Кеш жарық көзге соққы тиіп, көзін жасаға береді дейді. Соған байланысты көзін көруі нашарлауы мүмкін бе дейді. Алматы қаласынан екен көрмейміз. Бұған не дейсіздер? Бұл дегеніміз көзін жана айттыңыз, үнемі жасаурап тұрады. Қасан қабығына эрозия дейміз, қасан қабығына кішкене жаңа травма алған. Ол негізі экстренно қаралу керек окулистке. Ал негізгі емі ол защитный жаңа жасаурауы көздің өткірлігін нашарлауын алып келеді. Сол үшін жергілікті окулистке қаралу керек. Гель бар, анау увлажняющий капля бар, және может егер инфекция түссе, онда жаңағы белгілі бір тамшылар, антибактериалды тамшы тамызу керек. Ары қарай қоя салуға болмайды. Жақсы, керемет түсінікті. Енді бізде қаншама көрермендеріміз бар ғой. Әрқайсысы әртүрлі сұрақ қояды, соны қарап. Кішкене басқа мүлдем тақырыбымызға қатысы жоқ, шариғи сұрақ жіберіпті. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, құрметті көрермендер, көзілдірік тағу зиян ба, және оның ішінде мына көз ауруын қалай емдейміз деген сияқты, қалай алдын алуға болады, көз ауруларына қатысты қандай ем шара қолдануға болады деген тақырыпты әңгіме өрбітіп жатырмыз. Қандай да бір шариғи сұрақтарыңыз болса, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына хабарласып қойсаңыздар болады. Енді тағы бір кісі жазып жатыр, өте қызық. Үш жыл бұрын дейді. Үш жыл бұрын көзім өте керемет көретін, ешқандай проблема болған жоқ дейді. Осы соңғы үш жыл болды, оң көзім мүлдем көрмей қалды дейді, аяқ асты. Неден болуы мүмкін? Себептері көп негізінде, бірақ бірінші себеп... Ешқандай проблема жоқ дейді. Үйтіп резко снижение зрения дегенде отслойка болуы мүмкін, или жаңағы көзің давлениесі көтерілген кезде. Көзің давлениесі көтерілген кезде криз береді, жаңа мен айтқандай, сөйтіп көзің нервісі зақым келеді, и слепотаға алып келеді. Немесе жаңағы отслойка сетчатки деген болады. Жақсы, енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар, болса қосайық. Кеш жарық, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыз. Саламатсыз ба? Көзім көрсеткен едім, дегенерация деген диагноз қойды да. Сол қалай болмын, емделер ма? Ең бірінші. Точкасы көрінбейді, жан жағынан көрінеді. Жақсы, келесі бізге хабарласқан көрерменімізді қосайық. Менің ұлым осыдан шеші жыл бұрын көзі травмалған. Оң көзі көрмейді деп расыр айтты. Көп көзі де нашар, қазір линзамен жүр. Соған қандай ем қабылдауға болады, қандай көмектеріңіз бар, айтыңыздар шымаған. Бір қазір Алматы қаласында. Ұлыңыз нешеде? Менің балам қазір 88 жылғы, 33-те. Жақсы, түсінікті, рахмет. Енді осы қос көрерменіміздің сұрағына қысқа бір жауап берсеңіздер. Бірінші дегенерация. Жаңағы айтып өткенде дегенерация, күлгін сәулесінде жаңағы. Далада жұмыс істейтіндерді, көбінесе строительство дейміз, сол мамандықтар және де жаңа... Бұл емделеді ғой негіз бұл ауру түрі?
бір қалыпта ұстап тұру керек, және егер дәл кезінде қаралса, емделуге басталған кезде, иә, емделуге болады. Ол көздің шыны тәрізді денесіне инъекция салынады. Сол емі. Жақсы көрсеткіштер бар. Келесі көрермендердің сұрағы. Ұлы жайлы. Енді 100% қайтып көзді не получится. Я келтіріп, бірақ дегенмен жақсартуға болады ғой. Жақсартуға болмайды, бірақ 3 ай сайын көз дәрігеріне келіп, ем алып, бар көзді сақтап қалу. Қазір оларда маңыздысы тек бар көзді сақтап қалу керек. Сол үшін 3 ай сайын, 4 ай сайын көз дәрігеріне көрініп, емін алып. Жақсы, жаңа енді тағы бір сөзінде линза тағады деді. Қазір кезде көп көзілдіріктің орнына осы линзаны тағып жүретін адамдар да ортамызда көп қой. Осы линза жалпы пайдасы бар ма? Көзілдірікпен тең бола ма, әлде зиян ба? Жоқ, линзаның ең біріншісі гигиена. Гигиенасын сақтау керек. Өйткені өзінің құтысы болады ғой, арнайы жаңа салып қоятын. Иә, оны салатын өзінің контейнері бар. Оны каждый киіп шешкен сайын қолды жуып, оны ол линзаны таққан кезде синдром сухого глаза дегенге де алып келеді. Сол үшін оны 2 сағат, 3 сағат сайын тамшыларын тамызып күтіну керек қой. Иә, күтінсен, оның еш зияны жоқ. Ал енді сәндік үшін тағатын линза ше? Жоқ, оны енді бір-екі сағатқа, бірақ оны мен өзім кеңес берем, керек емес деп. Өйткені роговица дегенімізде өте нәзік. Иә, нәзік, оны ертең шағын келтірсе, роговицаны тек қана оның емі жоқ. Тек қана пересадка дейді. Ол пересадкада ол 10 адамның бірінде ғана приживаться етеді. Сол үшін ол сән үшін үйтіп көзбен ойнау деп. Жақсы, түсінікті. Енді бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Я айта беріңіз, қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен Қызылорда қаласында бала істедім. Мына дәрігерге сұрағым бар деп қоятын. Иә. Қандай сұрағыңыз бар? Менің жаңағы сіңлімнің баласы осы смешанный астигматизм деген диагноз қойған. Енді ол жаңа 19-дағы бала ғой. Енді ол қазір порталмен барайын десе, оған портал болмайды дейді. Енді бүгін сол Алматыға барып еді, оны операция жасау, жасағанмен де көру, көрмей белгісіз деген. Сонымен енді лечение беріпті, пока сіз гимнастика жаса, не жаса, содан кейін барып қайтып келді. Енді оның өзі платный болмайды. Миллион платный болса да барады ғой, бірақ соған қалай болады? Диагнозымен жасауға бола ма операция? Келешегі көруге бола көре ма? Біреулер, енді докторлар айтыпты ғой. 18-де ма? Айта алмаймын, қазір жасаған күнгеде мен бірден өзі көріп кетеді деп айта алмаймын деп айтады дейді. Соған қалай болады? Тартал бола ма? Может, сіздер кездесеңіз, может, барар ма? Әйтеуір жас бала ғой енді 19-дағы. Келешегі бар, сосын. Иә. Жақсы, иә, сұрағыңыз түсінікті. Мен астигматизм деп қойған едім. Жақсы, түсінікті, сұрағыңыз қабылданды. Қазір мамандарымыз жауап береді. Келесі көрермемізді қоссақ. Қызым, 6 жаста қызым бұл не? Қасай далада болған, соны операция жасағанбыз. А қазір оның жасы 15-те, тағы да көзім етіп тұр, қисайып тұр. Енді қазір операция бола ма? Жақсы, түсінікті. Расымен дәл осы диагноз көп жастарда кездесіп жатады. Иә. Бұған ем бар ма, жалпы қайтып қалпына келтіруге бола ма? Енді мен бір көрген кезде кейбір жаңағы мамандарымыз бір көзін жауып жүруге кеңес береді. Иә. Иә? Көзілдірік тағады, бір көзін бірақ жауып қояды, бітеп. Сол косоглазия жайлы. Косоглазия емі негізі бірнеше этаптан тұрады. Өйткені косоглазия дегеніміз бұл көздің тікелей бұлшық етімен жұмыс жасау керек. Тікелей бұлшық ет жаңағы 6 пар мышцадан тұрады көздің өзі. Сол 6 пар мышцада қай мышцы спазм тартып тұрады ғой. Сол үшін қай жер тартылып тұрады, соған байланысты ол сол жаққа қисаяды. Сыртқа қисаюы мүмкін, ішке қарай қисаюы мүмкін, жоғары жақ пен ішке тартылып қисаюы болып келеді. Әртүрлі қисаюға байланысты әртүрлі гимнастика жасау керек. Жаңағы көзді жұмып, көз жаттығулары ғой. Көбінесе емі бірнеше этаптан тұрады косоглазияның. Бірінші этабы көз өткірлігін жоғарылату керек көбінесе балаларда.
өткірлігін жоғарлату үшін. Екінші этап лечения ол ортоптическое лечение дейміз, жаңа неше түрлі аппараттар бар қазір. Аппарат ол көздің бұлшық етін, жаңағы екі көз парный орган болғаннан кейін, екі көз бір неге қиылысу керек. Көбінесе балаларда жаңағы 3 жаста, 3 жасқа қарай екі көздің бірге сливация етеді, ол бинокулярное зрение дейміз, сол бір 3 жаста ғана сливация етіп, бір ғана точкаға енеді. Сол кезде механикалық немесе өзгерістер, ОРВИ, немесе менингит дейміз, ветрянка даже, сол бірнеше бір аурулардың себебінен осы слияние болмайды да, бір көзі көз өткілігі нашарлап, амблиопия дейміз, көздің сол косоглазияға келеді. Бірінші көз өткілігін жақсартамыз, екі көзде 100% бірдей болу керек. Содан кейін екеуін ортоптическое лечение, ол жанып сливация етеміз. Үшінші лечение ол болмаса, осымен негізі көмектеседі. Ал үшінші несі ол ота жасау. Ота жасау тек қана косметикалық ауытқуды алу үшін ғана жасалынады негізі. Сол үшін ол операция ота жасағаннан кейін де ары қарай бақылауында болып тұру керек. Бұл негізі жаңа ота жасады көбінесе жаңағы көз қылылығын ота жасағаннан кейін қайтадан орнына келуі, қайтадан қылыланып кетуі, ол ары қарай болды ота жасадық, ары қарай бармаймыз деп, өзінің жергілікті окулистіне қаралмай қойынан, ол мышцы қайтадан ауытқып кетіп, сол үшін болады, конечно, 15 жас дегеніміз ол бала ғой, әлі. Әлі көз өсе. Жақсы, енді емі бар, бір сөзбен айтқанда тексерілу керек. Енді былайғылықша, бізге расында өте көп сұрақ келіп түсіп жатыр, жауап беріп үлгермей жатырмыз, байланыс телефонда өте көп хабарласып жатқандар. Сондықтан қысқа әрі нақты жауап беруге тырысайық. Мен қазір көрермендеріміздің сұрағын оқиыншы. Баламның көзі қылыланып барады дейді, смартфон көп көргеннен болды дейді осы. Емі бар дедік жаңа. Бар. Енді қайырлы кеш, көздің ағындағы дақты қалай кетірсе болады дейді. Яғни көзім аппақ болу үшін Жамбыл облысы Қордай ауданы дейді. Көздегі дақты қалай кетірсе болады. Ол дақ деген әртүрлі болады ол дақтың. Мынау көздің роговица деген ағындағы дақ шығар мүмкін. Көздің ағында пингвекула болу мүмкін. Да, пингвекула, терегин болу мүмкін. Памутнение роговицы деген да болу мүмкін. Невустар болу мүмкін. Әртүрлі оны қарау керек. Тексерілу керек. Енді бір көрерменіміз жазып жатыр, көзіне ақ түсі ота жасатқан екен көзіне, бірақ арада біраз уақыт өткеннен кейін қайтадан ақ түсе бастапты. Вторичная катаракта деген ол адам ағзасында сахарный диабет деген болады, артериальный гипертензия, жаңа көзінің давлениесі подымасы етеді, глаукома, вторичный заболевание деп айтамыз оны. Соның арқасында онда вторичный катаракта деген өте көп. Оның емі бар, лазермен емдейді. Демек, екінші рет ота жасауға болады ғой? Ота жасайды, болды. Қорқпай бара беру болады. Еш несі жоқ, қорқатын жатыр. Енді бізде келесі көрерменіміз жазып жатыр. Менің жасым 48-де, көзімді қаратқан едім. Плюс 2, көзілдірік кию керек деді, бірақ көзілдірік кимей емдеуге бола ма дейді? Жоқ. Ол физиологиялық өзгерістер болып табылады. Сол үшін сізге постоянно кию керек емес, тек қана кітап оқығанда, смартфон оқығанда жақыннан көру нашар. Жақындағанда нашар көреді, сондықтан сізге тек қана жақын ара қашықтыққа ғана жазып отыр. Ал егер көзі минус болса, жаңағы көзілдірік тақпай қалпына келтіру болу ма? Жоқ. Екі жағдайда да көзілдірік тағу керек қой? Алысқа киген болса, алыстың очкина можна. Лазер дисцезия деген можна. Белгілі бір жас болады. Ол 21 жасқа толған кезде оны ота жасап, болады келтіруге қалпына. Бірақ очки ол көзілдірікті кию керек. Өйткені жаңа біз басында айттық қой, спазм деген сондай құрғақшылық, сондай нелер. Сонда көзілдірік кесе, көзге артық салмақ жүк түспейді. Енді бізге тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар. Рұқсат болса қосайық. Көзім ол катаракта еді. Бұлтыр жасатпақ болу өзім, пневмониямен ауырып больницаға түсіп қалдым. Оны кейін жасы үлкен адамдар көшеге шықпау керек, ал мына өтеу керек дегеннен кейін мен үйде отырмын қазір.
100 жылдан асып кетті ауруларына. Көзім ауруларына. Ерте ол операция жасағанда қандай ауру болмаған маған нешеде? Көзім көрмей алды ғой, катаракта болды. Жасыңыз нешеде, жасыңыз? Жасым 77. 77. Осы көз ауруына байланысты сыртқа шықпай отырсыз ба? Жергілікті поликлиникаға бару керек окулистке. Атан өзі жауап беріп отыр, бір көзім сол катарактадан. Өйткені мен басында айтқандай, ол басында не желе сияқты жұмсақ болады, одан кейін қатты болады. Сол қатты болған кезде уже операциядан кейін де көз көрмеуі мүмкін. Сол үшін катаракта ата барыңыз деген кезде барып отаны жасату керек. Енді жергілікті окулистке бару керек. Жақсы, кешірім, 50 жастағы әйел адамның көз давлениесі қанша болу керек дейді? Норма давлениесі қандай? Норма 19-20. Бәрінде ғой, бәрінде, иә. Бұл ортақ давление 19-20. 19-20. Енді бір кісі жазады, басымды жусам болды, көзім қызара бастайды дейді. Синдром сухого глаза. Біз айтқандай роговица суши. Увлажнять ету керек. Қарау керек. Көз дәрігеріне қарау керек. Және бізге моншадан шыққаннан кейін көзіне қызарып тұрады дейді. Синдром сухого глаза. Құрғақшылық бірден бір белгісі ғой. Бұл да қауіпті ме сонда? Дәл осы жағдайда да барып қаралу керек қой, демек. Қаралу керек, және де давлениені, көздің көз қысымын, потому что банияда, жаңа моншада дейміз. Моншада ыстық ауа. Ыстық ауа сосудтарды кеңейтеді. Ыстық ауа. Сол үшін ол көздің давлениесін деуші керек. Жаңағы көз, мына жақта қарап отырсам, көп көрермендеріміз жазып жатыр. Көзім жас ауырайды дейді, үнемі көзім жас ауырайды. Синдром сухого глаза. Оның бәрі смартфон. Біз теледидар қараймыз. Көзді жұмбай 23 рет отырады. 2-3 раза не шымар бәрі. Яғни беті құрғақ қалады ғой. Иә, беті құрғақ қалады, сол алып келеді. Содан кейін компенсаторлы көзін жасы аға береді. Пытаясь увлажнить глаза. Тағы бір көрерменіміз жазып жатыр. Менде 25 жасымда катаракт пайда болды, содан әлі жүрмін, жасым қазір 47 дейді. Өзгеріс жоқ мүлдем, естеге болады дейді. Бір қалыпта ұстап тұр ғой, значит. Көздің өткірлігіне қарау керек, бірінші отаның алдында. Қаншалықты ол катаракта негізі 4 стадиясы болады, жаңағы бастапқы стадия, және ортаңғы ядролық дейміз, өткен далеко зашедший дейміз. Сол үшін қандай стадиясына байланысты. Егер көру өткірлігі жаңағы очкимен не болса, онда ота жасаудың қажеті жоқ. Өйткені хрусталикті алмастырғаннан кейін ол өмір бойы тұрады. Хрусталик. Сол үшін қарау керек ең бірінші. Жақсы түсінікті. Енді 16 жасар көрерменіміз жазып жатыр екен. Жасым 16, көзім көрмейді. -6000 дейді. Не істесем? 6000 деп жазған екен. Қателескен шығар, -6, иә? 6000 болып тұр ғой. Не істесем болады? Шаршадым, бәрін істедім, дәрілердің барлығын алып, іштім де тамыздым да, бірақ ештеңе көмектеспейді. Очки киеді. Жасы 21-ге толған кезде, біз жаңа айтқандай, операция жасауға болады. Лазерная коррекция зрения деген. Соны жасатады, бірақ оны 21 жасқа дейін, өйткені көз өседі, 21 жасқа дейін көз өседі. Оны қазір жасатқанмен көз өседі, ол миопиясы тағы өсе бастайды, ол қайтып жасау керек болады. Сол үшін 21-22 жасында. Қазір ең бірінші коррекция жасау керек. Коррекция дейміз, очковая коррекция. Көзілдірік кию керек, көзілдірік толық коррекция жасау керек. -6 болды ма, -6 кию керек. Немесе альтернатива көбінесе қыздар жаңағы очкиді, көз әйнекті ұялады, немесе нетеді. Сол үшін керек көбінесе қажет болады. Линза тағы болады, бірақ линзаны жаңағы айтып кеткендей, гигиенаны сақтау керек. Очки кигенде де гигиенаны сақтау керек. Өйткені кірғолымен нетіп шаң-шаң очкиді киіп, өйткені көзге тікелей инфекция түсуі мүмкін. Біздің хабарымыз енді соңына таяды. Бір сағатты уақытымыз өте шықты. Көп көрермендеріміздің сұрағына жауап бере алмады ғой, өкінішке орай.
осы алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі хабарымызға арнайы келгендеріңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да дәл осы тақырыпты қозғаймыз деген ойдамын. Себебі қаншама сұрақтар жауапсыз қалып кетті. Рахмет, сіздердей мамандар көп болсын. Әйтеуір халыққа, елге, жұртқа пайдасын тигізетін. Егер құрметті көрермендер, көз дәрігері жаңағы хабарласу керек болса, көз дәрігеріне бару керек болса, міне алдымызда қос маман отыр. Әсел Мырзағалиқызы және де Арина Ерденқызы. Бұл кісілер жаңағы әлеуметтік желідегі парақшаларынан іздесеңіздер де таба аласыздар. Сөз соңында жалпы бірақ ауыз сөзбен, көзілдір киген зиян ба, зиян емес пе сонымен? Жоқ, зиян емес. Кию керек. Емдер үшін дәрігер дұрыс. Дәрігер жазып берсек, кию керек. Жақсы. Рахмет, үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Егер де көздеріңізде қандай да бір ақауды байқаған болсаңыздар, уақытты өткізіп босқа жүре бермей, көз маманына барып міндетті түрде тексеріліңіздер, алдын алыңыздар. Өйткені көзбен ойнауға болмайды. Бұл адам мүшесіндегі ең әлсіз мүшелердің бірі болып табылады. Сондықтан да көздеріңізге күтім жасаңыздар, жаттығу жасаңыздар көзге. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.